Physical properties. Irons are usually liquid substance with a characteristic odor, insoluble in water but soluble in many organic solvents. Fire has a regularity of an increase in the boiling point due to an increase in the relative molecular mass of benzoin homolysis is observed. Бензол молекуласынын курулуусунун заманауи теориясы көмүртек атомунун орбитальдарын гибриддөнүү тууралуу көз караска негизделеди. Осу теорияга сәйкес бензолдогу көмүртектин әр атомы sp2 гибриддеген жана эки көмүртек атомы мен сутек атомы үч сигма байланыш аркылуу байланышкан. Сигма байланыштын әр айвалентилик бурчтары 20 градуска тең. Осылайша сигма байланыштардын кангасы дұрыс 6 бурчту курайды. Each carbon atom in benzene is sp2 sulfate hydrogen. The valence between the bonds are 120 degrees. That's the skeleton of the glass forms and the regular hexagon. Физикалык касиеттер арендер айтты сыйык заттар өздөрүнө тән ийси бар. Сууда эримейди, бирок органикалык эриткичтерде жакшы эрийди. Отка кауптуу бензол гамалоктарынын салыштырмалуу молекулалык массаларынын өсүүнө байланыштуу кайнау температураларынын өсүү заңдылыгы байкалат. Well, aromatic hydrocarbons are mainly obtained from coal tar. Gases formed as a result of coking of coal and oil refining. When the corresponding alkanes in the oil are passed through a heated nozzle, hydrogen is released and a cycle is formed. This process is called aromatization. Extraction from acetylene. We know the topic of alkanes, that acetylene can be heated in the presence of activated carbon to obtain benzene. Extraction from cycloalkanes. Russian scientist Andy has shown that benzene can be obtained from cyclohexane in oil. Кекуле Фридрих Август. 1929 жылы дүниеге келип, 1896 жылы дүниеленген неміс химик. Кекуле Колбемен бірге 1957 жылы көміртектің 4 валентті екенін болжады. Және көміртек атомдарының N санымен байланысқан сутек атомдарының саны 2N плюс 2-ге тең екенін алғаш дәлелдеді. 1865 жылы бензол молекуласының циклді пішінін ұсынды. Бутлеровтың химиялық қосылыстарының ароматтық қосылыстарға пайдаланып, ароматтық қосылыстардың теориясын жасады. Карлсруде өткен химиктердің бірінші халықаралық конгресінің ұйымдастырушыларының бірі осы Кекуле Фридрих Август болды. Ароматты көмірсутектердің алынуы. Ароматты көмірсутектер негізінен тас көмір шайырынан, тас көмірді кокстер мен мұнайды айдау нәтижесінде түзілетін газдардан алынады. Ароматты көмірсутектерді алудың 4 тәсілі бар. Біріншісі алкандарды ароматтау, екіншісі ацетилиннен алу, яғни примерлеу, үшіншісі циклоалкандардан алу және төртіншісі Фризер-Крафт реакциясы бойынша алу. Мұнай құрамына кіретін сәйкес алкандарды қыздырылған өршітке арқылы өткізгенде сутек бөлініп, цикл түзіледі. Бұл процесс ароматтау деп аталады. Суретте ацетилиннен алу әдісі көрсетілген. Ацетилинді белсендірілген көмір қатысында қыздырып, бензол алуға болады. Үшінші циклоалкандардан алу. Мұнай құрамында кездесетін метил циклогексаннан да бензолдың туындыларын алуға болады. Реакцияның жүру жағдайы алғашқы реакциямен бірдей. Галоген алкиндер бензолмен өршітке қатысында әрекеттесіп, бензолдың гомалоктарын түзеді. Фризер-Крафт реакциясы. Арендер және де олардың жалпы құрылымы. Арендер, ароматты көмірсутектер дегеніміз молекула құрамында бір немесе бірнеше бензолды сақинасы бар қосылыстарды айтамыз. Аренің ең қарапайым өкілі бензол салты H6. Арендс, ароматик hydrocarbons are compounds whose molecules contain one or more benzene rings, cycle groups of carbon atoms with specific nature of bonds. Алайда бензол бром суын немесе калий перманганатының ерітіндісін түсіздендірмейді. Құрамында қос байланыс болса, бензол өзіміз білетіндіктей қанықпаған көмірсутектердің қасиетін көрсету керек еді. Демек,
бензол молекуласының құрамында қос байланыс жоқ, кекуленің формуласы бензолдың құрылысын толық сипаттамайды.